Сәлем қыз-келіншектер. Бүгін сіздермен бірге үйде дайындалатын, үй жағдайында дайындалатын, воздушный болып шығатын, ешқандай химикаттарсыз йогурт дайындайтын боламыз. Менімен бірге дайындап көріңіздер. Бізге 1 литр компот керек болады, осындай ванильный сахар керек болады, сосын манная каша керек болады. Осылай 1 литр компотымызды ыдысымызға құйып алып, қайнатуға жібереміз. Неге осылай қайнап шыққан соң 4 қасық, үлкен қасыққа 4 қасық манная кашамызды салып, 1-2 араластырып, астын сөндіретін боламыз. Сосын осылай өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша ванильный сахар салып, тағы 1-2 араластырып, жақсылап миксерлейтін боламыз. Менде ыдысым кішкентай болды, сол үшін үлкендей ыдысқа салып алып, жақсылап миксерлеп алдым. Көпіршік болып, жақсылап көпіргенше араластырып алатын боламыз. Балаларыңызға беруге ешқандай химикаттарсыз йогурт іздеп жүрген болсаңыз, осы рецептпен дайындап көрсеңіздер болады. Кез келген компотпен жасасаңыздар болады. Кез келген сары компоттан да, қызыл компоттан да өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша осылай жақсылап көпіртіп алған соң, осылай ыдыстарымызға құйып шығамыз. 15 минутқа морозильникке жібереміз. Сосын 15 минуттан соң алып жіберсеңіздер болады. Мінекей йогурттарымыз дайын. Дайындап көріңіздер. Үйіңіздегілерге, балаларыңызға ұнайды деген үміттемін. Лайк басып, комментарий жазып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ас болсын.